Қатайдың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Азаматтардың қоғамдық және әлеуметтік маңызы бар істерде белсенділік таныту туралы. Бізде қоғамда сен тимесең мен тиме нәрселер шынымен де көбейіп кетті. Қазір жығылып жатса да ешбіреу ой деп жанынан өтіп кете береді да. Бір салғырт қарау, жеңілтек қарау, жауапкершілік жоқ деген сияқты. Бірақ Құранда Алла тағала айтады, сендер дейді біреуді нақақтан нақақ өлтірсеңдер бүткіл адамзатты өлтірумен теңсіңдер дейді. Нақақтан нақақ өлтіру деген не деген сөз? Ол міндетті түрде біреуге барып жаңа жерде бауырына жүрегіне пышақ сұғып алу емес, адамды мысықпен алтырып өлтіру ғана емес, сол адамның қоғамда болып жатқан жағдаяттарына да жаңа жерде адамға салғырт қарап, ой қойшы өз жанын өзі бақсын, немесе ой білгенін істей берсін деп салғырт қарау арқылы сен сол уақытта ол адамға бір демеу болмасаң, ол адамға бір жылы сөйлеп, оған бір көңіліне жебеу болмасаң, онда ертеңгі күні ол адам өліп кететін болса, өліп кетпесе де басқа бір ағымдарға, басқа бір нәрселерге түсіп кететін болса, оның жауапкершілігі сенің мойныңда болады. Сен бүткіл адамзатты өлтірген болып саналасың жаңа жерде. Қазір қоғамда тірі өліктер көп, тірі жүріп жүр жаңа жерде зомбилер. Ана фантастикалық кинолардың барлығы бұл шындық. Қазір зомбилер пайда болды. Ештеңеде шаруасы жоқ. Адамдардың санасын, миын зомбиластыру. Зомби болады, бітті, ештеңеде шаруасы жоқ. Көретін, бірақ мақсаты бар, тамақ жеу, жаңа жерде күнә жасау немесе басқа нәрсе. Бұл өзің ғана ойлайды. Хайуандай дәрежеге түсіп кеткен да адам, Алла сақтасын. Ал керісінше дейді, егер сендер дейді, сендердің біреулерің басқа біреуге жан беретін болса дейді, жандалда береді ғой. Бірақ жан беру деген нәрсе не? Адамның жанын алып қалу, ол адамға тірлік беру, ол адамның өліп қалуына, өліп қалмауына, адамның өлім аузынан қалуына себепкер болған сияқты, ол адамның қоғамда да өміршең болып кетуіне, өмірінің ілгерілеп, оның адамның ары қарай жаңа жерде дамып көтеріліп кетуіне, бір деңгейге жету үшін қолғабысыңды тигізу, сен ол адамға жан берумен тең нәрсе. Отырып екеуі сөйлесіп отырса, қарағым не деп отырсың сен, мен де тыңдайыншы деп келіп жанында отырып, бір ылтипат кішіпейілікпенен, сыйласымдықпен жаңа жерде отырып, қарағым мына жердің имамы бар, мына жердің қызметкері бар, осы жердің осы мекеменің жаңа жауапты адамдары бар, не нәрсе болса да осы жерден осылармен сөйлесейік, сұхбаттасайық деп қоғамдық бір қозғалыс болса, қоғам осыған салғырт қарамаса, әлбетте бұл мәселе жаңа жерде жөніне келеді, ретіне, кәлесіне түсетін еді да. Мысалы әйтпесе қорқу бар, ой қойшы ертең бірдеңе қылып кете ма, немесе оқып тастай ма, өйте ма, сөйте ма деген жоқ. Әрбір адамның қоғамдағы мен мұсылманмын деген, мен қазақпын деген, яғни мен қазақпын дегеннің осы Қазақстан үшін жауапкершілігі бар, мен мұсылманмын деген адам осы қазақ мемлекетіндегі ислам діні үшін жауапкершілігі бар Алланың алдында. Мұны ойлау керек.